Елордалықтар отандық балет кеңістігінде алғаш рет неоклассикалық хореографияның әйгілі өкілі Уильям Форсайттың In the Middle Somewhat Elevated атты шедеврін тамашылады. Когда мы начали пробовать... Қойлым алдындағы дайындық жұмыстары қиынға соқты. Себебі хореографиялық қимылдарға үйрену, музыканың ритміне ілесу біраз уақытты талап етті. Әуелсіз жаттығу жасауға тура келді. Тынымсыз жаттығу нәтижесінде жерлестеріміз балетті жоғары деңгейде алып шықты, дейді француз хореографы Агнес Нольтениус. Форсайт костюмдер арқылы қарапайымдылықты көрсеткісі келеді деп ойлаймын. Ашық, шашық, тігілген киімдерге жан-жақты жарық түскенде ерекше құбылып, бишілердің тәні қимыл әрекеті анық көрініс табады. Қойлым алғаш рет Париж қаласында көрсетілгенде сахна алтынға көмкеріліп, жалт-жұлт еткен жарықтар көрермен назарын бірден өзіне аударыпты. Кейіннен Форсайт бұл балетке қарапайымдылық тән деп шешіп, сахнаның безендірілуін өзгерткен. Елордадағы ең жас квинтет көрермендеріне ерекше кеш сыйлады. Концертте музыканттар үрмелі аспаптарға жазылған Николай Андреевич Римский-Корсаковтың ең ұзақ туындысын шебер орындап, тыңдармандарды елітті. Бір ғана шығарманың ұзақтығы 35 минутқа жуықтайды. Енді кейбір кездерде қиындау болады, осындай концертке дайындау. Бірақ та енді біз кешке де, түнде де, таңертең де бір-біріміз 5-6 адам уақыт тауып концертке дайындалдық. Менің ойымша бүгінгі концертіміз жақсы өтеді деп ойлаймын. Алда келешекте жоспарлар көп. Конкурстарға деген дайындалатын жоспарлар бар. Гастрольдік сапарлармен Қазақстанның қалаларымен немесе шетелдік қалаларға шықсақ па деп ойлаймыз. Күніне дайындыққа 5-6 сағат жұмсалды. Көрерменнің көңілінен шығу үшін өнерлі жастар барын салды. Ортақ шешім, үйлесімділік, бір-біріне демеу барлығы да осы кеште байқалды. Көңілде қобалжу мен толқу да бар. Бұл өте қызық музыкалық бағдарлама. Біріншіден нағыз классиканың жауқарлары, екіншіден танымал туындылар. Сондай ақ құлаққа жағымды тыңдармандарды еліктіреді. Концерттік бағдарламаға шетелдік шығармалардан бөлек жергілікті композиторлардың да туындысын қостық. Әліби Абдинуровтың қорымаш композициясы да осы сахнада орындалады. Әлемдік классиканы жұртшылыққа жеткізу үшін қаншама тер төгілді. Квинтет құрамындағы музыканттар жылдап үйренгенін, көріп білгенін осы кеште көрсетті. Айта кетейік, музыканттардың өнерсүйер қауымен бұл екінші рет кездесуі. Бұған дейін ұжым мамыр айында алғашқы кешін ұйымдастырған болатын. Әйелдің жасы 18, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Парасат орденінің иегері, дәстүрлі әнші, термеші Татьяна Бурмистрова осындай тақырыппен күнгейлік көрерменге есеп берді. Өнер иесі жеке шығармашылық кешінде халық қазынасы, жыр термелер мен ел арасында ұмытлар шегіне жеткен әнді стандарды етене насихаттап, жерлестеріне тарту етті. Ең бірінші армандайтын денім сау болса екен. Менің осы қалған өмірімде Алла Тағала ұзақ жас берсе екен. Көп ескі әндер айтылмай жүрген әндерді айтып, елді аралауға уақыт берсе, менің арманым сол. Ұлым да бар, қыздарым да бар, мынандай мені мәпелеп сүйетін халқым бар, не арманым бар, арман жоқ. Бірақ енді бәрібір адамға бір жерде арман болады да тұрады ғой. Сондықтан енді бақытты адамым мен. Айтатын ештерсе жоқ. Барлығына да осындай, әр адамның басына, жеке басына мен осындай бақыт тілегім келіп отыр. Меңгерген мамандығы дәрігер болғанымен, жасынан қазақ әндерге құмартып, оны шебер орындайтын әншіні жерлестерінің сағынғаны бірден байқалды. Сахна төрінде қара домбыра мен жүйтке терме жырды жаңғыртқан Татьяна Бурмистрованың тыңдармандары кештің төрінен табылды. Термелер бәрін, кәдімгі қазақ әндерін тыңдап отырып, өте керемет айтады екен. Балдауренімізді осы Татьянаның өлеңіменен қара домбырасын өнерін бәрін бойымызға сіңіріп өскен жандарымыз. Заманымыздың мынау барлық жақсы жағын насихаттап, өзінің жақсы дауысыменен халықтың көкейінен шыққан әншіміз. Қазақтың халық әндеріне қанат бітіріп, оны шарықтай шырқаған Татьяна Бурмистрова сөз арасында жерлестерімен сырласуда, ұлттық дәстүрді дәріптеуді де ұмытқан жоқ. Дәстүрлі әншінің әйелдің жасы 18 атты мерейтойлық кеші енді еліміздің өзге де өңірлерінде жалғасын таппақ.